Ассаламу алейкум, ардақтыға неферде бірінші қараған телеарнасын ақпараттар қызметі сөзеді Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгін күнін айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Октябрь ауданындағы көшелердің бірінде орналасқан жаяу жүргіншілер жолағын бөлес алмаған қос мемлекеттік мекеме сонында сотқа жүгінуге мәжбір болды. Анығын айтқанда қалалық тұрғын үй коммуналды шаруашылығы бөлімі орнатқан жаяу жүргіншілер жолын жергілікті полиция қызметкерлері заңсыз салынған деп отыр. Безопасность в первую очередь должно быть. В первую очередь. Вот поэтому надо было с нами согласовывать. Осыдан бір ай бұрын үйлері өртеніп кеткен 10 отбасы баспаналарын өз күштерімен жөндеуге кірісті. Әкімдіктегілердің көмегін күтуден шаршаған халық қыста далада қалып қоямыз ба деп қорқады. Өзіміздің күшімізбен бұзып жатырмыз. Ешқайдан көмек жоқ. Қарағанды облыстық тарихи өлкетану музейінің 85 жылдығына арналған облыс музейлерінің апталығы аясында Ақтоғай ауданының көрмесі жұмысын бастады. Октябрь ауданындағы көшелердің бірінде орналасқан жаяу жүргіншілер жолағын бөлесе алмаған қос мемлекеттік мекеме сонда сотқа жүгінуге мәжбүр болды. Анығын айтқанда қалалық тұрғын үй коммуналды шаруашылығы бөлімі орнатқан жаяу жүргіншілер жолын жергілікті полиция қызметкерлері заңсыз салынған деп отыр. Бітімге келе алмаған қос тараптың мәселесіне қоғам өкілдері мен әкімшілік соттар араласты. Толығырақ тілші тарқатады. Безопасность в первую очередь должно быть. В первую очередь. Вот поэтому надо было с нами согласовывать. Следующий у нас, если все нормально, пешеходный переход. Поставлены только вот эти два знака. Вот они, два знака поставлены. Это тогда еще, у вас два стандарт. Знака вы перейдете. Таудың басы Майғұдық қаласындағы Магнитогорск пен Ехачев көшелерінің қиылысында орналасқан жаяу жүргіншілер жолақтарынан басталған. 11-ші шағын аудандағы мектеп интернет жанынан бағдаршамнан басқа қосымша 3 жаяу жүргінші жолағы салыныпты. Бірақ тұрғындардың өтінішімен салдық деген қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығының бұл ісін полиция заңсыз деп отыр. Себебі тәртіп сақшылары бұл жолақтарды салу үшін жауапты мекемелердің рұқсатымен мамандардың сараптамасы керек екендігін алға тартады. Ал мемлекеттің қарызына салынған жаяу жүргіншілер жолағы бұл жерде қажетсіз орнатылды. Вот смотрите, автобус остановился, закрыл с левой стороны знак. С правой стороны знак у нас отсутствует. То есть согласно стандартам, 14-12 тысяч мы вчера читали, да? Что знак устанавливается с правой стороны и на разделительной полосе с левой стороны дублируется. Для чего это делается? Это не проблема. Сегодня же я ему дам расписание, задание тогда подпишу. И он вот здесь поставит. Бүгін аталған іс бойынша Октябрь аудандық әкімшілік сотының судьясы мәселенің анықтығына жету үшін көшені өз көзімен көріп қайтты. Ал даулы жаяу жүргіншілер жолына қатысты Бұқараның пікірі де екіге айырылды. Көлік жүргізушілері әрбір 50 метр сайын қойылған жол белгілерін тым артық десе, сол маңдағы жаяу тұрғындар жолақтардың аса қажет екендігін айтады. Поступили граждане многие жалобы, очень много жалоб идет. Бұл жаяу жүргіншілер жолақтарын орнату ол халықтың ұсынысы. Мектеп интернатта жұмыс істейтіндер мен оқушылар алыстан айналып жүргенше тіке жолақ арқылы өткісі келеді. Бұл ыңғайлы, бұрын болмаған. Қалалық әкімдік халықтың өтінішінен кейін мұны орнатты. Айта кетейік, бұған дейінде қалалық әкімшілік тарапымен жергілікті полиция жаяу жүргіншілер жолы бойынша сотта кездесіп, іс тәртіп сақшыларының пайдасына шешілген еді. Сот шешімі бойынша қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығының басшысына 15 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынған. Бірақ алғашқы шешімге наразылық танытқан шенеуніктер енді апелляциялық сотқа жүгініп отыр. Мәселенің мән-жайы сот аяқталғанша біздің арнамыздың назарында болады. Жанайдар Мекен, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші қарағанды телеарнасы. Ал осыдан бір ай бұрын үйлері өртеніп кеткен 10 отбасы баспаналарын өз күштерімен жөндеуге кірісті. Әкімдіктегілердің көмегін күтуден шаршаған халық қыста далада қалып қоямыз ба деп қорқады. Ал биліктегілер үйлер жеке меншікте болған соң пәтерлерді демеушілердің қалыпқа келтіретінін айтады. Дегенмен жұрт қайырымды жандардың табылатынына күмәнмен қарайды. Жақындарының босағасын сығалап жүрген тұрғындар кәсіпкерлер көмектеседі дегенге сеніп, үйлерін түгел бұзып тастағандарына енді өкініп отырмыз дейді. Өйткені баспананы қалыпқа келтірмек түгілі үйіндіні жинайтын жан жоқ деп қапалы халық. Сөздерінше әуелі қол үшін созуды уәдеткен биліктегілер өрттен кейін жағдайларын сұрап та келмеген. Өзіміздің күшімізбен бұзып жатырмыз. Ешқайдан көмек жоқ. Қасқағым сәтте пәтерлерінен айрылған отбасылар өрттен кейін биліктегілер орналастырған жатақханада жөндеуге жабылғанын айтады. Сондықтан зардап шеккендердің көбі 30 мың теңгеге баспана жалдап тұруға мәжбүр екен. Үй ішін жимай тетіп тұрып отырмыз. Басында туған туысқандардың үйінде тұрғанбыз. Енді ол үйінде көп тұра алмайсыз. Сондықтан үй ішін жимай тетуге тура келді.
Билік өкілдері жеке меншіктегі үйлерді жөндеуге қауқарсызбыз дейді. Атқамінерлер тек қайырымдылық қорын ашып, баспаналарды өз қаражатына тұрғызып беретін демеушілерді іздеумен айналысады. Ал тұрғындардың қысқа дейін үйлі болатынына тұрғындарды қойып, әкімнің өзі күмәнмен қарайды. Сразу хочу отметить. Баспаналардың қашан тұрғызылатынын айта алмаймыз. Қазір бірнеше құрылыс компаниясы тұрғындарға көмектесуге ниет білдірді. Бірақ қағаз жүзінде әлі ешкім келісім берген жоқ. Сонымен бірге кейбір тұрғындардың құжатсыз тұрып келгені мәлім болды. Бірақ оларды біз далада қалдырмаймыз. Яғни өртенген үйлердің қашан жөнделетінін атқамінерлерде дөп басып айта алмайды. Өйткені осыдан бір ай бұрын 10 пәтердің едендеріне дейін толықтай жанып кеткен, оның үстіне күлге айналған баспаналарды дәл қазір қалыпқа келтіріп берем деген мердігер компания әлі күнге дейін табылмапты. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Теміртауда ойнап жүрген кішкентай қызды сабалаған әйел видеоға түсіп қалды. Оқиға металлургтер шаһарындағы аулалардың бірінде болған. Әткеншекте отырған баланы тәртіпке келіп жатқан бұл әйел қыздың анасы емес. Ғаламторда жарияланған мына бейне жазбада әйелдің бүлдіршіннен «Анан қайда?» деп сұрап жатқан анық естіледі. Сондай-ақ әйел баланы ауладан қуып бетінен бірнеше рет ұрғанын да көруге болады. Ал полиция қызметкерлері соққыға жығылған бүлдіршіннің сараптамаға жіберілгенін айтады. Егер қыздың денесінен көгерген жерлер анықталса, Теміртау қаласының тұрғыны жазаға тартылатын болады дейді. Балаға қол жұмсаған адам азаматшаға қатысты шара қолданатын болады. Бұған дейін бұл бейне жазбадағы азаматшамен бұған дейін сол Теміртау қаласындағы республика даңғылында бірнеше рет қол көтерулер болған, бірақ баланың ата-аналары полицияға шағымданбай өзара шешкен. Электр қуатының тарифін өсіріп, заңсыз түрде пайдаға кенелтіп айыпталған Жезқазған энергосбыт компаниясының директорын облыстық сот ақтап шықты. Тарифтің қымбаттауы табиғи монополияларды реттеу департаментімен келісілмегендіктен прокуратура қызметкерлері қылмыстық істің қозғалуына себепші болған еді. Айта кетейік, жаңа тариф бойынша мекемеге жоспардан тыс 957 миллион теңге кіріс келген. Жезқазған энергосбыт жауапкершілігі шектеулі серіктестігі электр қуатының тарифін бірден 4 теңге 33 тиынға көтерген, яғни 14 теңге 50 тиыннан 18 теңге 83 тиынға өсірді. Бірақ бұл өзгерістер табиғи монополияларды реттеу департаментімен келісілмеген болып шықты. Ал мекеме басшысы Лидия Ногай табиғи монополияларды реттеу департаментінен келген хаттамалық талаптарды ескермей өздігінше жұмыс жасай берген. Сол себепті де компания басшысына қатысты қылмыстық іс қозғалған болатын. Тергеу барысында анықталғандай, аталмыш компания бәсекелестік ортада рұқсат етілмеген әдістерді қолданған. Жауап алу барысында монополистерге қарсы департаменттің сараптама жасағандығы алға тартылды. Бірақ компания өкілдері тексеріс барысында департамент тариф құнының өсуіне себеп болған тасымалдау және басқа да шығындарды ескермегендігін айтады. Жезқазған қалалық соты Лидия Ногайға қатысты қылмыстық құрам болмағандықтан кінәсіз деп тапқан. Енді облысы сот алқасыда коммуналды компанияның басшысы айыпты емес деп үкім шығарды. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 196-шы бабы 1-ші бөлімі бойынша монополиялық қызметке қатысты қылмыстық іс қозғалды. Жезқазған қалалық соты 29 мамыр күні аталмыш істі қарап, Лидия Ноғайды кінәсіз деп шешім шығарды. Қылмыс құрамы жоқ деп танылғандықтан Лидия Ноғай ақталды. Қарағанды облыстық соты алғашқы сот үкімін еш өзгеріссіз қалдырды. Қарағанды облыстық тарихи-өлкетану музейінің 85 жылдығына арналған облыс музейлерінің апталық акциясы аясында Ақтоғай ауданының көрмесі жұмысын бастады. Ағымдағы жылдың 8-14 тамыз аралығында өтетін көрмеге Беғазы Дәндібай кешенінен табылған қыш құмыралар, тастан жасалған құралдар ұсынылған. Сондай-ақ алаш қайраткерлерінің ғылыми еңбектері мен құжаттары да бар. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың туған жер бағдарламасы аясында Қарағанды облыстық тарихи-өлкетану музейінің 85 жылдығына арналған музейлер апталығы жалғасуда. Бұл жолы Ақтоғай ауданы музей мұралар мекені тақырыбында көрмесін ұсынды. Экспозициялық кешен таста сақталған тарихымыз, ел тарихы, рухани қазына, ата мұра, асыл қазынамыз және көркем өнер білімі деген тақырыптарға бөлінген. Көрме өте жоғары деңгейде басталып өтуде. Бұл мұражайдың жалпы жастарға деген маңызы зор. Өйткені тарихты білмесек, біз алдағы болашақты болжай алмаймыз. Ал жалпы мұражайға келетін болса, мұнда таңғалдыратын заттар өте көп. Мысалы, жануарлардың тұлшалары, мысалы, ана жерде тұрған қабанның басы,
тірі басын алып келген. Соған өте таң қалдым. Көрмеге Әлихан Бөкейханның қарындасы Нұрбек әжей пайдаланған ағаштан жасалған астабақ пен беғазы мәдениеті дәуіріндегі қазбадан табылған жәдігерлер ұсынылған. Сондай ақ сыбызғы, сасырнай, шындауыл, үнтабақ, дауылпас сияқты аспаптармен толықтырылған. Көрмеге ұсынылған экспонаттардың ең көнесі кіші көрік. Ол ұста дүкендегі былғардан немесе теріден жасалған үрлеуіш. 4000 ғасырдан астам дәуір уақыты болған беғазы мәдениеті біздің Ақтоғайдың төл дүниесі. Сондай ақ осы жерлерде мавзолейлер, сол маңайдағы ескерткіштер біздің Ақтоғайдың үлкен мәдениетін, ол жердегі адам өмір сүрген адамдардың әдет-ғұрыптарын көрсетеді. Көрменің төрінен ұлттық киіз үй орын алған, ата-бабамыздың пайдаланған ыдыс-аяқтары, құрал-жабдықтары, көне жәдігерлерді осы жерден табуға болады. Ақтоғай ауданының музей мұралар мекені атты көрмесі 8-14 тамыз аралығында халыққа тарихи терең экспонаттарды ұсынбақ. Кез келген қала тұрғыны облыстық тарихи өлкетану мұражайында өткізіліп жатқан акцияға қатысып, тегін тамашалай алады. Айдана Несіпбай, Төлеген Рашитов, Дастан Шанин, 1-ші Қараған телеарнасы. Тамыздың 7-сіне 8-сіне қараған түні қазақстандықтар сондай-ақ әлем халқы айдын тұтылған сәтін тамашалады. 2 сағат бойы орын алған табиғаттың ерекше құбылысы аспан әлемінде сирек кездесетін ғажайыптардың бірі. Қазақстан халқы айдын тұтылуын Астана уақытымен сағат 23:20 мен түнгі 1-лер аралығында көре алды. Еске сала кетейік, ай соңғы рет осыдан 6 жыл бұрын толық тұтылған екен. Астрономия ғалымдары биылғы жылы ай тұтылуының көріністері алдыңғыларына қарағанда анық байқалғандығын айтады. Ғылыми түрде бұл құбылысты жердің көлеңкесі айдың жартысын жауып қалуымен түсіндіруге болады. Ал 7 тамыз күні жер ғаламшары өз серігінің оңтүстік жақ бетін жапты. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-46-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Аман болыңыздар.